Ақшпен арадағы сауда соғысы Гонконгтегі тәртіпсіздіктердің кесірінен экономиканың әлсіреуі және коммунистік партияның өзі Қытай Халық Республикасы төрағасы Си Цзиньпиннің мазасын майышкендей қылды деп жазады South China Morning Post. Басылымның жазуынша қазір Қытай көсемдерінің жағдайы мәз емес. Ұдайы өсіп өркендеумен болған Қытайдың қарқыны бүгінде кедергілерге ұшырады. Бейжіңде өткізілген Қытай Компартиясы орталық комитетінің 4-ші пленумына жоғары лауазымды шенділер, провинциялық үкімет басшылары және әскери элитадан тұратын 400-ге жуық делегат бас қосты. Бұған дейін жабық есік жағдайында өткізіліп келген бұл мәжілісте саяси элита мемлекеттік маңызы бар мәселелерді қабылдайтын. Мысалы, 1978 жылғы пленум Қытай саясатының реформасы мен ашықтығының көрінісі болды. Ал Си Цзиньпиннің тұсында партия пленумдары бір отбасы бір бала саясатындағы жеңілдіктерімен есте қалды. Бұл жолғы жиында қазіргі Қытайдың алдында тұрған қиындықтарды еңсеру үшін партияның беделін күшейту жұмыстарының бағыттары белгіленді. Басылымның жазуынша Гонконгтағы тәртіпсіздіктер мен Америка құрама штаттарымен сауда соғысы күшейгеніне қарамастан 4-ші пленумда бұл мәселелер бойынша нақты шешімдер қабылданбапты. Иран, Ресей және Түркияның сыртқы істер министрлері сондай-ақ Астана процесінің кепілгер елдері Женевада бас қосты. Тараптар осы жиын қорытындысы бойынша біріккен мәлімдеме жасап, Сириядағы қақтығысты әскерилердің күшімен тоқтату мүмкін еместігін тағы да жария етті. Бұл туралы Түріктің Хабер 7 басылымы хабарлады. Астана процесінің кепілгерлері Сирия Араб Республикасының егемендікке бейілдігін, тәуелсіздігі мен бірлігін және аумақтық тұтастығын ұстанатындығын растады. Сонымен қатар бұл қағидаттарды барлық тараптар құрметтеуі тиіс дейді мәлімдеме жасаған мемлекеттердің өкілдері. Олар Біріккен Ұлттар Ұйымының көмегімен бұл маңызды саяси процесті сириялықтардың өздері қолға алып ілгерілетуі керектігін тағы да қуаттады. Project Syndicate басылымы оқырмандар назарын әлемдік экономикадағы рецессия мәселесіне аударыпты. Халықаралық валюта қорының қазан айында өткізілген дәстүрлі жиынында жағдайдың мәз еместігі белгілі болды. Бұған әлемдік экономикадағы өсімнің баяулағаны себеп болса керек. Басылым жағдайдың нашарлауына не себеп болғанын тарқатып жазыпты. Біріншіден, инвесторлар мен билік Қытай мен Америка арасындағы сауда соғысы мен технологиялық тартыстың қайта өршуіне алаңдаушылық танытуы тиіс. Құрама Штаттар мен Иран арасындағы әскери қақтығыстың салдары бүгінде күллі әлемге сезіліп отыр. АҚШ, Еуропалық орталық банк және Қытай Халық банкі секілді ірі орталық банктердің ақша несие саясатын жеңілдету арқылы жаһандық қауіп-қатерді азайтуға болады. Алайда бұл уақытша шешім. Өйткені сәл ғана келіспеушіліктің кесірінен жағдай шиеленісіп, қаржы дағдарысына ұласуы мүмкін деп жазады басылым. Автор бюджеттік және монетарлық жеңілдетудің дұрыс шешім екендігіне күмәнмен қарайды. Егер экономикалық құлдырау жекелеген корпорациялар мен банктердің және мемлекеттік органдардың төлем қабілеті нашарлауына түрткі болса, оларды сақтап қалуға еш негіз жоқ. Мұндай жағдайда мемлекеттің қаржылай көмегінен гөрі несие берушілердің қаржылық қолдауы әлдеқайда тиімді деп аяқтайды автор. Ғалымдардың ойынша қазіргі адамның туған жері Ботсвана болуы мүмкін. Бұл туралы француздық Le Monde газетінен оқи аласыздар. Адамның эволюциялық даму жолында жаңа элемент пайда болды. Мамандар қазіргі адамның туған жері Ботсвананың солтүстігі болуы мүмкін деп отыр. Яғни адамзаттың арғаталары осыдан 200 мың жыл бұрын осы өңірді мекендеуі мүмкін. Ал 70 мың жылдан кейін олар бұл жерден көшіп кеткен болуы керек деп жазады басылым. Геномдарды салыстырған зерттеушілер ортақ атамыздың көне Койсан болғанын анықтады. Бір кездегі аңшы терімшілердің ұрпақтары қазір де өмір сүріп жатыр. Зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, Африка мен одан тыс аумақты мекендеген ер адамдардың арғы атасы бір болып шыққан дейді осы ғылыми жұмысты жария еткен Ванесса Хейс. Ғалымның сөзінше, зерттеушілер ДНХ деректері негізінде кеңістіктік талдау жасаған. Осылайша адамдар алдымен солтүстік шығыс қоныстанса, кейін оңтүстік батысқа қоныс аударды деп жазады Le Monde газеті.